Ұзынкөл ауданының Ершов ауылында қос мереке қатар тойланды. Оның бірі республика күні болса, екіншісі мәдениет үйінің ашылу салтанаты. Жаңа ғимарат ауылдың мәдени өмірін дамытуға және тұрғындардың бос уақытын тиімді өткізуіне септігін тигізбек. Нысанның құрылысы мен жабдықталуына жергілікті шаруашылық кәсіпорындары да үлес қосты. Ершов Ұзынкөлдегі еңсесі тік елді мекендердің бірі. Десек те шешімін көптеп күткен бір мәселе бар еді. Ол мәдениет ошағының жоқтығы. Бұған дейін мерекелік шаралар мектеп қабырғасында я болмаса әкімдік ғимаратында өтетін. Енді мәдениет қызметкерлері спортшылар мен үйірмеге қатысатын өрендер үшін барлық жағдай жасалды. Республика күні халқымыздың рухын көтеріп, елдігімізді нығайтатын, бірлігімізді бекемдеп, ынтымағымызды арттыратын айшықты мереке. Қазақстанның таңдаған әділеттік жолы бізді бүкіл әлемге паш ететін басты темір қазық. Сондықтан жүрегі елдеп соққан әрбір отандасымыз жаңа Қазақстанның дамуына, қалыптасуына, өркендеуіне үлес қосып, маңдайымыз жарқырап әлемдік кеңістіктерде биіктен көріне берейік. Егемендігіміз көзіміздің қарашағындай сақтап, бірлікті болайық ағайын. Республика күні құтты болсын. Жаңа мәдениет үйі ауыл тұрғындары үшін ғана емес, жақын маңдағы елді мекендерінде мәдени өмірін жандандыруға ықпал етпек. Ғимараттың жалпы құны 252 миллион теңгені құрады. Нысан ішінде кітапхана, би алаңы, сондай-ақ 120 орындық көрермен залы бар. Мұнда түрлі іс-шаралар, концерттер, көрмелер ұйымдастыруға болады. Я поздравляю вас с днем республики. Республика күнімен сіздерді шын жүректен құттықтаймын. Мерекеге орай ашылған мәдениет үйі ауылымыздың мәдени өмірін жандандыруға арналған. Бұл мәдениет үйі тек өнер мен шығармашылықтың ошағы ғана емес, ауылымыздың рухын көтеретін орда. Біз болашақта да түрлі іс-шараларды ұйымдастырып, жастардың талантын ұштауға көмектесеміз. Жаңа сахнаға шыққан өнерпаздарды көпшілік ыстық ықыласпен қарсы алып, көрермендер залы қонақтарға тез толды. Бұндай нысанның ашылуына ауыл тұрғындары да дән риза. Бұл жалғыз бұл ауылға емес, ауылды тұрғындарымыз, жалпы бұл Ұзынкөл ауданында үлкен қуаныш етіп отыр. Мынандай мәдениет сарайы салынғанға, халықтың уақытын өткізетін, мұны жұмыстан кейін келіп, концерттерде осы ауылдың әртістері ретінде, андай мәжіліс болғанда да осындай енді жиналатын. Бұрын ол жоқ еді. Совет үкіметі кезінде болған, одан енді бәрі шашылғасын, міне жаңадан салып етіп отқанға, соған біз өте қуанып отырмыз. Ертең халыққа мұнда келіп, бос уақытында осында демалып деген, ол мәдениеті өте сондай жоғары, соған біз етіп отырмыз. Осы міне қазір міне жастарға, балаларға, болашақ балашағаға, біздің артымызда қалатын ұрпақтарға мінекей клуб салып, мәдениет үйін жақсы, рахмат, жемісті болсын, жастар аман болсын, елге тиісті халыққа туықтық патшаға тауфиқ болсын. Рахмат, жұмыстарың жемісті болсын. Сонымен қатар республика күнін мерекелеу қарсаңында өз саласына еңбегі сіңген мемлекеттік қызметкерлер аудан әкімінің мадақтамасымен марапатталды. Мереке құтты болсын, шын жүректен құттықтаймыз. Ауыл тұрғындарының көптен күткен өнер ордасы әлеуметтік маңыздың сан. Бұл жер өнер мен мәдениеттің, шығармашылықтың қайнар көзі болмақ. Ғимарат ауылдың еңсесін тіктеп, жастардың таланты мен қабілетін ұштайтын алаңға айналатыны сөзсіз. Рахат Сейітхан, Алексей Тник, Қостанай, телеарнасы.